Так, бәріңізге ассалаумағалейкум, газель автокөлігі. Так, в общем, щиток прибор қатып қалады. Так, осының причинасын іздейтін боламыз. Так, кеттік әрі қарай. Бұл көліктің, в общем, айтқанда щиток прибор қатып қалады. Осы ақауды іздейтін боламыз. И сосын щиток прибор өзімен өзі нөлге түсіп қалады. Демек, значит, бізде бір жерде короткий замыкание бар. Так, сол замыкание іздеу мақсатында. Так, біздер салонды шаштық, щиток приборды шешіп алдық. Так, щиток прибордың артына келген проводтарды қарайтын боламыз. Так, мынау қызыл радиом и сосын. Так, в общем, айтқанда XP1, XP2, XP3, XP4 деген 4 радиом болады. Так, біреуі бізде указатель, щиток прибордың майы, суы деген сияқты. Екіншісі замок зажигания и сосын бұл жерге тахометр келеді, и сосын генератордан возбуждение келеді. Так, сосын габаритте бар. Так, үшіншісі бізде санаулы проводтардан құралған бұл. Так, бізде чек engine-ін көрсететін штикер. Так, төртіншісі бізде уже габарит, освещение, так, осыларды көрсететін штикер. Так, енді бізде бұл жерде бұрын, в общем, замыкание болған кезінде, так, мына жақтағы блок передохранительде габариттің передохранительдің біреуінің түбі еріп кеткен. Осыны дополнительно басқа бір передохранитель арқылы шығарған. Так, енді бұны шығарғанда бұл жерде габаритте бізде 10 тұрады, а бізде мына жерде габаритте 30 деген тұр. Так, енді бізде уже 30-ды көргеннен кейін уже мына жерде смело провод шашпаса болады. Так, сізге маңызды керек болатыны мына жерде қара радиом тұр. Қара радиом бұл бізде главный болғанда, бұл бізде замок зажигания и сосын аккумулятордан келіп тұрған силовой тоқтар и указатель заттың бәрі осы қара радиомда орналасқан. Ал мына қызыл радиомды қарайтын болсақ, қызыл радиомда бізде габарит, освещение деген сияқтылар. Так, енді бізде мына жерде қызыл радиомда мына қара проводты көретін боламыз. Қара проводтың сырты аздап еріген кішкене. Енді демек біз осы қара проводты қуалап көретін боламыз. Так, бұл қара провод қай жерден замокать етіп жатырғанын. Так, әңгіме осылай. Кеттік, әрі қарай жалғастырамыз. Так, біздер, в общем, газопроводты разобрать еттік. Так, мына жерде, в общем, айтқанда салон жақта ондай қатты мына блок передохранительмен сыртқа шыққан радиом арасында жабысқан проводтар жоқ. Енді біз так моторный отсектің проводтарын шашатын боламыз. Яғни айтқанда алдыңғы подкапотный газопроводты шашатын боламыз. Так, бұны шаштық, уже сыртқы изолентасын кофрасын бәрін шештік. Так, мына жерде бізде мынандай торчать еткен не басы изолировать етпеген оралмаған так проводтар бар. Так, бұл демек ненің белгісі бұл? Так, мына жерде қараймыз. Мына проводтың бірде-біреуі жалынбаған. Тек бәрін тупа таппет тастаған, болды бітті. Солайынан сыртынан изолентамен орап жібере салған. Сосын релеге кәдімгі стандартный мини реле қойып жіберген. Так, бұл болмайды. Бұның стартер қумай қалады, ақауы пайда болады. Так, сосын в общем, айтқанда мына реле, бұл кәдімгі стандартный мынандай реле. Так, бұл реле, в общем, стартерді көтере бермейді. Так, бізде так капот жақта торчать еткен проводтар. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9, 10, 11, 12 штук провод торчать еткен. Бастары изолентамен оралмағанда, тек былайының кофраның ішіне жайбарқы күйінде салғанда, и сөйтіп сыртын изолировать етіп тастаған. Бұл проводтың бәрін түгелмен алып тастайтын боламыз, шешіп алатын боламыз. И сосын габариттің әрі қарай причинасын іздейміз. Так, оның арасында біздер стартердің релесін заводской стандартный өзінің орнына қоятын боламыз. Мына вакуумнан кейін тұратын болады оның релесі. Так, и сосын іштегі центрозамок сигнализацияны қайта жалғайтын боламыз. Так, мындағы сосын лишний проводтың бәрін қолдан келгенше азайтуға тырысамыз қазір. Так, бізбен бірге болыңыздар, әрі қарай қызық алыңыздар. Так, в общем, қайда машинды диагностикаға салдыратын болсаңыз, бәрінде осындай радиом кездесетіні. Так, ал егер сізде газель болатын болса, тем более 16 клапан болатын болса, мына радиомға оңайлыққа ешкімде штикер жоқ. Бәрінің уайым қайғысы осы. Ойбай, газель диагностикаға салу керек. А бірақ мынандай радиом ешкім әлі бізде толық ондай көп жетіспеген әлі мындай радиом. Так, в основном бізде көбінесе кездесетіні мына радиом. Так, осы проблемаға жолықпау үшін сіз мына радиомның орнына мынаны жалғауыңыз керек болады, әлде болмаса мына салондағы диагностиканың штикеріне жалғап жіберген дұрыс болады. Постоянно айтамын мен, мына қызыл сырт үстегі провод бұл бізде коншина деген провод бұл. Бұл провод бізде міне мына қиылып қалған проводтардың ішінде міне бір штук мына қызыл сырт үстегі провод. Бұны біз коншинаға жалғасақ, сізге анандай 4 квадратный штикер керек болмайды. Салондағы өзінің заводской диагностикалық радиомда жалғап ошибкасын бәрін көруге сіздің мүмкіндігіңіз болады. Ал егер бұл осы бір штук проводты жалғамайсыз ба, онда сіз ана 4 квадратный радиом іздеңіз, жүре беріңіз, бұны таба алмайсыз. Тапқан күннің өзінде де оны полноценный білетін бәрібір адамға жолығуыңыз 50-50. То жолығуыңыз мүмкін, то жолықпауыңыз мүмкін. Смотря уже бағыңызға орай көресіз оны. Ал егер сізде стандартный радиом болса, кез келген адам сіздің диагностикаға сала қояды да, бірден тек ойбай ана стандартный радиомда тұра салып, тек ошибканы тайта салады. Осы бір провод түгел мотордың осы жерде орналасқан моторный отсектің түгел ошибкасын көрсететін осы именно бір светтегі провод. Вот осыған мән бере кеткеніңіз өте дұрыс болады. Ал егер бұл проводты қалай жалғайтынын біздің YouTube каналымыздан көріп алсаңыз, нұр үстіне нұр болады. Так, видеода көп маңызды пайдалы ақпараттар айтып өтем. Қиын болмаса бір лайк басып кеткеніңіз жөн болатын еді, нұр үстіне нұр болар еді. Так, мәселе осындай. Бір тек бармағыңызбен түртіп жіберіп бір лайк басу қиын болмаса бір басып кете қойыңыз. Алланың нұры жаусын сізге.